Сәуірде не жаңалық? Ай, Марс, Сатурн және Лирида метеор ағыны. Сәлем, қош келдіңіздер. Сіздермен Джейн Хьюстон Джонс, Пасадена, Калифорниядағы НАСА реактивті қозғалыс зертханасынан. Бұл айды оңтүстік шығыстағы таңғы аспаннан қызыл Марс пен алтын Сатурнды көре алмай қалмаңыз. Марс өткен айдағыдан сәл жарықтау. Ай бұлжыққа жетісіне қосылады. Қараңғы аспанда құш жолынан шыққан кейбір сәулелені көрінеді. Ай ортасында 14 сәуірден 30-дан дейін бақыланатын Лирида метеор ағыны көріне бастайды. Ағынның шыңы 22 сәуірде. Таңғы аспаннан сағатына 12-ден астам метеор көруге болады. Бұл орташа ағынның шыңында сағатына 18 метеор бақыланады. Ақшыдағы бақылаушылар бұл шыңға дейін және кейінде түнде біраз метеор көруі тиіс. Бірінші ширектегі ай жарық болғандықтан әдетте әлсіз лиридалардың көбін көрсетпейді. Алайда түн ортасында ай туғанда Лира төбеде биік орналасқандықтан бұл лиридаларды іздеуге қолайлы уақыт. Юпитердің бұлтты белдеулер мен аймақтарын телескоппен көру оңай. Үлкен қызылдақтың транзитін, яғни Юпитердің жерден көрінетін дискін әр 8 сағатта басып өтуін бақылаңыз. Юнона ғарыш аппараты Юпитерді айналуын жалғастыруда. Және Юнона командасы аппараттан келген жаңа деректер негізінде Юпитердің керемет суреттерін жасауда. Келесі айда Юпитердің қарсы тұруы. Ол кешкі іңірде туып, таңда батады да бірнеше ай бойы тамаша көрінеді. Юнона және НАСА-ның барлық миссиялар туралы мына жерден біле аласыздар. www.nasa.gov. Бұл ай жөнінде осы. Сіздермен болған Джейн Хьюстон Джонс.